армысыздар қадірлі көрермендер сіздермен хит тв телеарнасы отбасы құпиясы бағдарламасының кезекті саны өте мағыналы тақырыпты қамтитын болады сонымен жасанды ұрқтандыру ғылымы біздің елімізге келгелі 30 жылға жуықтады және ол салада мыңдаған мықты мамандар бар сол мамандардың бір бірі бірегейі ұзақ жылдардан бері мықты маман болып қаншама ана мен балаға қуаныш сыйлап жүрген ақ абзалжан абзал жан ләззат айтқожина ханым және сізге деңгейлес сіздің жұмысыңызды жақсы жағынан да кемшін тұсы болса кемшін жағынан да саралап талқылап беретін белгілі психолог психотерапевт және теолог данияр асылбеков мырза Сонымен ма сонымен ханымымыздан бастайық өйткені бұл кісілердің тәуелсіздікпен бірге жарыса келе жатқан төл тарихтары бар ғой ә. сонымен жасанды ұрықтандыру ыы ғылымы не себепті келді бізге біз оған мұқтаж ба едік біздің халқымыз мхм ма Ү -ү. А, сұрағыңызға енді бірден жауап бастай берейін әрине мұқтажбыз бұл сала бізге келмеуі мүмкін емес себебі а, бедеулік қай елді қай ұлтты қай жерді қарамасақ та ол бедеулік барлық жерде бар біздің мемлекетте ол бізде де бар біздің қаншама жас келіншектеріміз қаншама отбасы бәленбай мың деп айтсақ болады бала сүйе алмай жүрген иә сондықтан бұл саланың біздің мемлекетке біздің қазақстанымызға келгені өте дұрыс болды және ол 30 жылдан бері осы қаншама отбасыға және өзіңіз айтқандағыдай бақыт қуаныш сыйлап келе жатыр және өзіміздің жақын мемлекеттерде мысалы қырғызстан өзбекстан тәжікстан осы өзіміздің снг тмд мемлекеттерін алғанда ол мемлекеттерде енді ашылып жатыр сондықтан да қазір біздің тұрмыз ғой біз әрине өте көш тұрмыз өйткені отыз жылдай болды ең бірінші ре тоқсан бесінші жылы ашылды сондықтан да бұл сала бізге бұрыннан келе жатыр және ә, дамыған сала деп айта аламыз дамыған сала иә yeah. дегенмен де отыз жылды ә, шегеріп тастасақ мхм mm -hmm. ә, біздің бала кезімізде біздің аналарымыз жеңгелеріміз барлығы өзі бір стандартты өмір сүрді ғой Yeah. ауылдық жерде бес бала таппай белді әйел болмайсың белді ана болмайсың деп міндетті түрде бес бала кем дегенде yeah. арты оннан асады он екі он үш бала сол аналардың ішінде бір мыңнан біреуі ғана баласы жоқ екен деген mm -hmm. сондай атқа ие болатын mm -hmm. онда да бір ауданның өзінен бір ғана отбасы шығуы мүмкін еді неге отыз жылды ары шегергенде бірден лап етіп бір қаулап өсіп кетті осы тенденция не себеп енді оның себептері көп м әрине бұл кезде енді мынандай қазіргідей социальныя сеть дейміз ғой ондай жоқ қой біз білмейміз ғой кім бала көтеріп жатыр кім бала көтермей жатыр енді мыңнан бір деп айтпаймын ол кезде де кездесетін иә кездесетін. Yeah, кездесетін әрине м ә, ажырасып сол бала үшін қаншама отбасы кетті кейіннен басқа әйелге кейіннен басқа ер адамға тұрмысқа шығып балалы болып жатқанда да отбасылар бар болды ғой сол кезде бірақ оның бәрін біле бермейміз бірақ сол кезде болған бедеулік әзір де бар бірақ қазір ол жирек кездесіп жатыр бұрынғыға қарағанда жирек. Ә, себебі ң экология дейміз тамақ дейміз өмір сүру м мына салтымыз ә, және жыныстық қатынас ерте бастауда бір жағынан себепкер болып жатыр ә, екі жақ жатыр түтікшелерін алып тастайды не болмаса жаңағы ә, внематочный беременность дейміз ғой сол жиі кездеседі қазіргі таңда және генетикалық ауытқулар бар ә, аурулар қазір туа пайда болған аурулар бар осы бала болуына кедергі болатын да солардың бәрі қазіргі таңда бұрынғымен салыстырғанда біраз көбірек сол үшін қазіргі таңда және бұрынғыдай 10 жыл 15 жыл 20 жыл баласыз отыра бергісі келмейді отбасылар бұрын өзінің абысының баласына асырап болатын туысының ағасының баласын асырап бұрын әйтеуір бір, бір шешім болатын қазір енді жиырма ғасырда ондай да кезде деседі бірақ та енді өзінің туған баласы болған әр келіншек өзінің мама сезінгісі келеді ғой сондықтан олар енді ондайға барғысы келмейді көбі эко осындай орталық тұрғандықтан әрине сол орталыққа барып өзінің баласын туып өзі ана атанғысы келеді да сондықтан қазір бұл дам кеткен деп айтсақ та болады ләззат ханым жаңа сіз жекелеп жекелеп айтып кеттіңіз ғой психологиялық ауытқулар бар ауытқу демей ақ қояйықшы психологиялық Фактор. факторлар бар а, одан кейін мына тұрмыстық жағдай әлеуметтік жағдай қоғамдағы жағдай тол жатқан жағдайлар әсер етеді олардың әрқайсысы бір ғылыми еңбек болды ғой иә иә yeah, yeah. соның ішіндегі бір ерекше айтатынымыз психологиялық қысымшылық психотерапевт не айтады екен Үм. неге біздің жап жас дені Ә, келіншектеріміз ә, бала таба алмай жатыр неге көп болып кетті олар енді мына қазір соңғы өзіміздің әлеуметтік желіде жалпы қоғамда ә, психология тақырыбы темасы жақсы жатыр ғой соның ішінде өте, өте көп өте андай актуально соның психосоматика деген ә, қатты бір жатыр енді тенденция сондай ә, бұрын енді ол көп қозғалмайтын ол психосоматика дегеніміз мысалға адамның бағанағы сіз айтқан психологиялық жан күйі психологиялық неше түрлі ә, депрессия неше түрлі ә, агрессия блоктар сол біздің ә, жанымыз ол психология деген жан ғой сол біздің тәнімізге әсер етеді енді бағанағы мысалға ыыы ә, біздің ыыы ә, репродуктолог ханым айтқандай этиологиялық фактор дейді ғой ол мысалы телесный біздің ағзадағы барлық нәрсені егер исключать етіп Үху. ешқандай жыныс жағынан ыыы жыныс бағанағы өрбіту репродукты ол жүйе ғой ол жақта ешқандай ақау болмағанда кейде может вопрос проблема неде шығар психосоматикада шығар мына жақта ма иә иә ол жақ, yeah. да мүмкін мына жақ сау бірақ мына жақ дұрыс емес жоғары жақта ми жақ бағанағы ыыы психологиялық деген сол жағынан мүмкін бір енді себептердің бірі ретінде мүмкін болғанда сіз теологсыз ғой ы теолог дегенді көп адам түсіні түсінеді мүмкін ары қарай тарқатып ө, білмей қалуы да мүмкін қандай мамандық деп бұл кісілер дінтанушылар танушылар. Ө, бүкіл ө, біздің өміріміздегі маңызды нәрселерді ғылыми негізде зеттейтін, қарайтын түбін қазатын және мынандай өзіңіздің кітабыңызды алып келіпсіз ө, ө. ислам және медицина дейді бұл кітабыңызды мен оқыған бұның ішінде тамаша дүниелер бар сондықтан да қазір бұл жерден де бір екі исламмен қабыстыра айтатын ә, жақсы нәрселеріңіз болады деген үміттемін сондықтан да енді бұл кісіге де қоятын сұрағым көп бірақ басты сұрақ мынау болып тұр да адамды жалпы бүкіл ағзамыз басқарады ғой бізді мхм барлығының бір бірімен қарым қатынасы бар да дегенмен де барлығының үстінде тұрған барлығын ә, өзінің бағытымен бағыттап қадағалайтын біздің ақылымыз жаңа психологиялық ауытқуға кетіп қалған кезде ақылдың ішіне не кіріп кетеді соны айтыңызшы қараңыз психологтар ұм, жалпы жалпыы псих, ә, психология ғылымына ақыл миды хм ми мей, ми деп миды көп байланыстыра береді иә yeah. бұл жерде бір келіспейтін діни тұрғыдан және дәстүр біздің ә, қазақылық тұрғыдан психологияға тек ақыл ми ғана кірмейді жан және рух кіреді оны психолог психологтар осы жерде кішкене бізде андай не болады версус дейді қарама қайшылықтар туып қалады олар мысалы қандай теория болсын оны ми тұрғысынан миға салғанда мидың ана ағана когнитив функциялары біздің сознание подсознаниеға келе береді ол жағынан иә ондай бар ыыы бірақ мен осы жерде бірне но айтқым келеді жан э, және рух дегенді тақырыпқа қоспайды н кетеді иә ұмытып кетеді адамның жаны рухы және ақылы осы үштік нені түсіндіріп айтса вот сол кезде психология толық осы жерде кішкене психологтар мен бізде дінтанушылар арасында қрм қатар болып қалады иә иә психосоматик дегендер қазір енді бір данышпандардың бір несі <laughs> көкелері болды солар <laughs> <laughs> миллиондаған ақшаны табады анау миы онсыз да ашып өзі күйеуінен жәбір көріп ө, бала жоқ не істерін білмей басын тау мен тасқа соғып жүрген әйелді психосоматик келетті. да сені жәбірлеп жатыр ма күйеуің сені қинап жатыр ма қашып кет соттат түрмеге отырғыз заң сені қолдайды деп айтады енді иә дұрыс айтасыз қазір күйеуге шықпаған қыздар да күйеуге шыққан әйелдер де ажырасқан әйелдер де бәрі коуч бәрі психолог болып кетті ғой қазір бәрі ақылшы болып кетті түгел ақыл айтады қазір кімнің ә. ақылын тыңдарын білмей қаласың кейде біздің кішкентай кезімізде бар ғой жиырма бес жастағы қыз отырып алп әңгіме әң, әң айтқан кезде бүйтіп қарап отырасың да осы не өмір көрді екен а деп ойлайсың да сіздің сөзіңізге тұздық та ләззат ханым кішкентай кезімізде ауылда бір екі апайларымыз болатын еді ғой өмірдің теперішін ерте көріп қойған да күйеулері қайта қайта өле беретін қара жамылған бір жеңделеріміз әпкелеріміз солардың бәрі түбі тәуіп болып кететін енді соған баратын шығар өздері ақырын соны енді менд қазір анализ жасасам жаңағы жас кезінен теперіш көрген әйел болсын жігіт болсын түбі жаңа мамандыққа кетіп қалады ау деймін да мхм енді ренжімесін ол кісілер енді мені теледидардың ажағында отырып алып бірақ өмірді сол көбірек теперіште көрген адамдар соған қарай ауытып кетеді ау деймін да е өмір өзі ақырындап соған апарады ғой апарады. Ға, қиындығы қияметі бар жаңағы көрген неше түрлі нелері бар зарда бар сонын ақырындап шыдамай шыдамай ол түбінде өзі аллаға сеніп бара жатыр деген сөз ой ну бәріміз сенеміз ғой аллаға yeah. анау қатты бүйтіп кіріп кетеді де деп ойлаймын өзім ойлаймын да үкі жағына ен үкі жағында енеді да сосыан кейін уже басқалай бір ойлай бастайды да жаңағыдай уже уже толқын толқын соған өзі ауып кетеді ары қарай ода да ода да бір мән бар енді біздің бүгінгі тақырыбымыз мына жасанды ұрықтандыру мәселесі болып отыр ғой осыны маман алдымызға келіп қолыңызға түсіп тұрған кезде тарқатып тарқатып айтып алсақ тарқатып тарқатып жіберіңіз иә yeah, тарқатып тарқатып айтып алсақ деп отырмын жалпы неше жасқа дейін ыыы потологы болады ғой әр нәрсе иә иә қалыпты дәрігерлерге барсаң отыз бестен кейін шаруаңыз бітті ғой деп айтады қырықта барсаң жылайды ой ауру бала табасыз тумаңыз тумаңыз дейді елуде де қаншама әпкелер бар замандастарымыз бар тапқысы келеді баланы ы сондай әйелдердің енді жас шамасы деңгейі шектеулі ма жоқ әлде мүмкіндік бар ма мм түсіндім иә сұрағыңызды жалпы әр нәрсенің өзінің шегі бар шегі медицина дамыды екен деп әр нәрсеге жүгіре беруге жүгірмейміз ғой болмайды иә болмайды иә өзі алла тағала бізді жаратқанда мына әйел адамды өзі бір 15 16 17 жасынан он ә, жеті бір ым, уақыт береді да бір отыз сегіз қырық жасыңа дейін туатын балаңды туып ал дегендей да отыз сегіз қырық мен енді өзім медицинаның несінде айтып отырмын да қазір оның бәрін түсіндіремін да мен оны қойып отырған жоқпын қадан кейін болмайды деп негізгі былай өзім ойлап отырмын оптимальный иә оптимальный осы уақытта әйел адам өзінің аналық жаңағы парызын атқарса деп өзім менің ойым өзім нем жүрген күнделікті көріп жүрміз ғой енді оны бірақ енді ол ол бола бермейді ғой yeah. біреу тұрмысқа кеш шығады ыыы ә, біреуінде тағы бір жағдайлар болып қалады сөйтіп сөйтіп ә, бір баласыз қалып кетеді келіншектер ыыы ә, жаңағы ә, қырықтан әрі қарай жаңағы сіз айтқандай бәрі бала туғысы келеді ғой дегендей әрине ондай келіншектер келеді бізге ондай келіншектерге жасап та жүрміз жасаймыз да ондай келіншектер босанып та жатыр құдайға шүкір балалары да бар иә бірақ ә, кейде бір ә, не болады қырық тоғыз елу елу бір елу екі елу үштен асып кеткен келіншектер келеді қырық бес қырық алты қырық жетіден асқаннан кейін енді кейбіреуінің балалары бар көбіне келетін өзіміздің қазақтың отбасы балалар өсіп кетті жалғыз қалып бара жатырмыз жақсы иіс керек ет, бізге балалар кетті өзімен өзі енді не істейміз дегендей деген деген. кейде бүйтіп бір айтқың келіп кетеді сосын тіліңі тістеп қаласың енді сізге ғым, қалай дей балалар бар кейб адамдар ал кейбіреуінің шынымен баласы жоқ әрине ондай адамдар түсінеміз иә бір балаға зар болып келе жатқандар ондайларға да жасап жүрміз бірақ кейде бір мынандай сұрақ туындайды да жақсы бұл бала қазір 48 сегізде жасадық ал бұйырса қырық тоғызда босанды әрі қарай қалай болады екен өмір бір елу бес елу алтыға барғанда ол бала сабаққа барады одан кейін мектеп бітіргенше ол ана әрине алпыстан асады үйтіп бүйтіп енді соны жас қой оның қазіргі заманда ол -балада, Балада түсінеді ғой ертең оның қалай өсіп жеткізеді деп кейде мен тура қоямын осы сұрақты сіздің балаңыз бар мысалы балаларыңыз бар енді сіздердің жастарыңыз осынша жасқа келіп тұр сіздер ертең барғанда уже алпысқа келейін деп тұрсыздар или елу елу сегіз сіз ол баланың тағдырын ойладыңыз ба егер де бүгін мен саумын деп айта алмайсың ғой ертең болатын болатынын білмеі жас та да кетіп жатыр кәрі де да кетіп жатыр қазір бүгін саумын деп айта алмайсың да ертең сіз бірдеңе болып қалсаңыз мына бала қайда қалады деген сұрақ туында айтамын да тура қоямын ол сұрақты ренжісе де ренжімесе де ол өмір ғой енді оның ой кепсің жақсы ізге дей айтпаймыз ғой мм сол кезде көбінің бізге қазақтың келіншектерін айтатын енді балалар болса үлкен қызым бар ғой сол қарайды не болмаса ұлым бар ғой сол қарайды не болмаса жоқ құдай сақтасын өзіміз қараймыз жақсы бірақ біз осы жерде бір нәрсені мұтып кетеміз ал ол туатын бала әкесіз шешесіз өскісі келе ма сіздің үлкен қызыңыздың қолында иә ертең ол сізге рахмет айта ма? Ө, мен өстіп тастап кеттіңдер үлкен қыздың қолына деп потом ол үлкен қызыңыз ертең тұрмысқа шығады оның кеуіне сіздің балаңыз керек па? Ү -ү -ү. не болмаса оның келіншегіне ұл бала болса иә сіздің балаңыз керек па әрине мен артық айтып отырсам енді жарайды но бірақ ол өмір ғой өмірде ондай зағдайлар болады ғой ертең ол бала ұл бос өмірді қалап алды ма қалап алған жоқ ол бала бұл өмірді мені тапшы ы ә, елу жасқа келгенде елу тоғыз жасыңа ой қырық тоғыз қырық сегізде мені тапшы деп ешкім тіленіп алған жоқ ол баланы біз қолдан жасап тұрмыз осының бәрін біліп сондықтан да кейде бір артық кететін жерлеріміз де болып қалады да кейде отбасылар бар мүлдем баласыз әрине олар түсінуге болады а кейде сөйтіп келетін отбасыға мен кейде түсінбеймін өзіне қазір пока картегенше бір ермек керек одан кейін мм жаңағындай Ғым, біз бірдеңе болып кетсек ана кісіге қалдырамыз мына қалдырамыз деген әңгімелер болып кетеді баласы жоқтар мен, баласы барлардың несі қандай несі статистикасы дей не дейді көбінесе бізде енді жасыратын жоқ баласы барлар елуде елуге келеді деп айтсақ болады баласы yeah. жоқтар мұқтаждармен иә мұқтаждар мен? Yeah, баласы барлар не себепті ыңғи қыз бала босанса ұл балаға келеді ғым. көбіне қырыққа дейін өзі босанып босанып қырық екі қырық үшке дейін көрді бәрі қыз болып кетті енді ары қарай ұл бала керек болды әрине ұл балаға келеді ғым. жоқ демейміз әрине енді бір үм, бізде қазақта енді семьяда ұл болмаса қиын ғой білесіздер иә күйеуі сұрамаса да әйел өзі осы жолдасыма бір бала ұл бала туғым келеді ме бұл өмір бақи бір мен арманым болып кетіп бара жатыр дейді де әрине оларда көмектесеміз жасаймыз бірақ енді жас кетіп қалғанда мен турасын айтамын сіз ертең бірдеңе болып кетсеңіз бірдеңе болса бұл бала қайда алла ертең баланың обалына қалмаймыз ондағы бес сызық сөйледің мен себепшімін сі осыны жасап беріп отырған сіз себепшісіз ертең бірдеңе болса бұл бала ертең бізге рахмет айтад ма ертең біреудің қолында жетімсіреп қалмай ма деген сұрақты мен турасын қоямын енді пациент оған ренжиді ренжімейді бірақ енді маған мен айту л менің міндетім деп ойлаймын енді менің сол жерде прямой нем болып тұр ғой енді сол жерде өте дұрыс ләззатха енді данияр мырза сіз теолог психолог психотерапевт ретінде айтыңызшы жаңағы кісілердікі өзімшілдік па неге жатады ол балалары бар немесе бес қызды берді құдай Ол бермей тұр ал ғылым деген дамып кеткен ғой сен дәрігерге бар дәрігер деген есептеп ұл табатын кезіңді қыз табатын кезіңді енді ә, есептелмейді ә. есептелмей ме есептелсе таппай ма? бес қыз құл, бес қайдан келді жоқиә осыны да мен бір ғалымдардың аузынан естідім екі жұптың н м ыыы өмірде ме өмірде нете алмайды ғой иә есептей алмайды ғой мынандай күндер болады ғой типа жоқ ана екі бағана ерлі зайыпты бар ғой жұптар өзінің бір календарларын шығарып бірдеңелерін yeah. сөйтіп ол да, қанша не ө, пайыз иә сенімділігі он пайыз бар шығар он ақ пайыз иә Көп жолдастарымыз солай айтады біз ұлды ол, неттік ә, дәргермен ақылдастық, дәрігермен ақылдастық бізде мен мына жерде не айта кетейін бұл жерде бізге ұл керек десе ұл жасап беріп қыз керек десе қыз жасап бере қоймаймыз әрине бұл экода ма экода иә yeah. себебі бұл қазақстанның заңы бойынша ұм, бұл болмайтын жағдай ы ұл ғана салып беремін сізге не болмаса қыз ғана салып беремін деп Болма, ө, тек біз жаңағы үлкен возрасттағы адамдар келеді ғой көбіне үлкен жастағы Ү -ү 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 ө. Ө, сол кезде ұм, қазіргі таңда может біле бермейтін шығарсыздар генетикалық анализ жасаймыз эмбрионға жаңағы эмбрионды жатырға қондырмай тұрып ана эмбрионда қандай да бір ақау бар ма денсаулығы дұрыс па салып жатқан эмбрионымыздың өте жау. Өте жау. себебі жасы келіп қалған адамдарда жаңағы өздеріңіз айтқандай ауру балалар туып қалу себебі көбірек болады қазір жас демейміз кәрі жастарда солай кездеседі сондықтан да біз генетикалық талдау жасаймыз ана салатын эмбрионға сол кезде таңдау жасағанда бізге бірден генетика айтады ұл бала дені сау не болмаса қыз бала дені сау не болмаса мына баланы салуға болмайды денсаулығында андай андай ондай нәрселер бар деп сол кезде біз айта аламыз иә міне салып жатқан эмбрионымыз ұл бала деп сұраса сұрамаса айтпаймыз сондай ғй ләззат ханым сұрақ та екі пара иә ерлі зайыпты келді де бізге ұл керек дедім адам сіздер соны жасап бере аласыздар ғой жоқ ұл керек дегенге заң бойынша болмайды қыз керек десемсалы қыз керек десе де болмайды тек біз генетикалық анализ талдау жасау арқылы бірден ана денсаулығын тексеріп береміз және ол қыз екен сол кезде өздері ажыратады ғой енді генетиктер қарайды 46 алты икс икс қыз бала ма әлде қырық алты к салғаннан кейін илдт салар кезде айтамыз салар кезде иә енді біз халық былай ойлаймыз ғой енді келесің екі пара келеді бізге қыз керек дейді қыз салып береді гарантия береді салады туады енді біз солай ойлайсыздар бір... солай ойлаймыз иә бәрі солай ойлайды бірақ олай ойлауға болмайды өйткені гарантияны тек қана бір құдай біледі алла біледі бізде сіздер сияқты адамбыз біз тек себепшіміз бұл магазин емес келіп ыыы ақшаңды төлеп анау ұлды маған бер мына қызды маған бер деп айтып кететін кейде қаншама мың ақшасын шашып жатып болмай жатқан кездер бар Үм. Ұрады, ақша, ақша мәселесін осыны маған біраз кісілер сұрашы сұрашы деп иә иә қанша шамамен тұрады және болмай қалған жағдайда ақшаны қайтып алатын мүмкіндік бар ма қанша тұрады м қазіргі енді есеппен ер, жас сәйкес денсаулықтары дұрыс енді көп анализдер бәрі дұрыс келіп жаңағындай ерлі зайыпты жасатса ыы миллион екі жүз миллион үш жүзбен негізі тоқтаймыз мхм бірақ ар жағында жаңағы генетикалық тексеру болса не болмаса тағы да әйелдің жатырын дайындау керек болса тағы тағы тағы, тағы кетсек екі миллионға дейін созылып кетуі мүмкін ыыы анау мынауу инфекциялр басты қатыратын заттар көп болса ше емдейтін с емдейміз ғой соның бәрімен солай кетеді екі миллионмен тоқтаймыз ғой кейбіреуі тоқтайды кейбіреуі тоқтамайды кейбіреуі тоқтамай қалады несін айтып жіберіңізші квота портал жағын мм жоқ жаңа бір сұрақ сұрадыңыз сіз екінші сұрағыңыз қандай болды а ақша қайтара ма қайтарылмай қала ма ыыы бұл өте маңызды қараңыз ақша қалай қайтарылады ол, ол жаңағы бір жарым миллион дейікші жарайды енді орта есеппен бір жарым миллионға не кіреді ішіне оны мен қалтама алмайды ғой мен қайтып ақшасын бүйтіп бермеймін ғой оған бір жарым миллионың ішіне анализі кіреді анализінің ақшасын қайтып қайтарып береді бір жарым миллионың ішіне дәрісі кіреді аптекадан бес жүз мың теңгенің дәрісі бес жүз мың теңгені ағзасына ақшасын... сіңіп кетті сіңіп кетті оны кім қайтарып береді оған әр жағында кассаға төлейтіні бар а оның ұрықтарын алу наркоз беріп дәрігердің узиі бар эмбриологтардың үлкен жұмысы бар екі ұрықты бір біріне қосып ол жұмыс атқарылып кетті уже оған кім ол ақшаны қайтарып береді эмбриологтар зарплата иә эмбриог зарплата алу керек күдеріңді үз деген сөз ғой енді болмай қалса қайтадан келіп жасады уже қол... қайтадан тағы сондай ақшаға әртүрлі әртүрлі эмбрионның дайын тұрған эмбриондар болса ыыы бірнеше эмбрион сақтап қоямыз ғой иә yeah. бір рет салып бердік болмай қалды екінші рет келеді болмай қалды деп қанша эмбрионым бар дейміз ой менде әлі бесеу бар дейді мысалы оны дайын эмбрионды салып беруге бір екі жүз мың теңге ақша кетеді ар жағында анализ бар ну үш жүз мыңмен тоқтайды yeah. дайын эмбрион салып беру ал егерде барлық жоқ эмбрион сол салып беріп басқа эмбрион қалмаса жаңағы ақшаға қайта жасатады қайтадан жаса иә иә енді сіздер бұған үйтіп қарамау керексіздер біз адамнан адам жасап жатырмыз біз ол кісіге бір киім жасалып беріп жатқан жоқпыз ғой киім тігіп беріп жатқан жоқпыз ұнамай қалса неге мен ұнамай қалды дейтін дейді иә адамнан адам жасап жатырмыз ал адамнан адам жасау оңай дүние ма оңай дүние емес бәленбай миллион шашып той да жасап жатыр бәленбай миллион шашып кредитқе машиналда алып жатыр бұның жанында бала ғой балаға бір жарым миллион мен көп деп ойламаймын жоқ бұл жерде и ақ... ақшасы қайтарылмайды деп де айтуға келмейді жерде сол ақшаға аман есен сау баланы құшағына басып кетсе ерлі зайыптылар баонда милиоди ұнатып қалса тамаша иә yeah. дәрігер yeah. мен жақсы болып кетемін онда сізге де yeah. қалтаңызға салып кетеді ол конвертпен mm -hmm. ал енді болмай қалған жағдайда қандай психологиялық оларда күш болады өте өте өтеқ... өтеқ... қиын өте қиын біріншіден жаңағы кеткен ақша бірінші басталады иә yeah. бірінші жылайтыны ақша қаншама ақша енді? екіншіден енеме не айтамын yeah. үшіншіден күйеуіме не жылайды әйел болмай қалды деп жыламайды менде ана, көбіне енді ана жаққа не бетімді айтам. күйеуім енді тағы ұрысатын болды ғой енем сөйлейтін болды ғой үш жол кетіп бара жатқанда өзі өні, қаншама сөз айтып ренжіп жіберіп еді е оларға не айтамын қаншама ақша кетті не болмаса әке шешем тауып беріп еді ол осы ақшаны күйеуім ақшам жоқ менің қайдан алсаң ойдан ал ә, экоға ақша жоқ деп айтады әке шешем беріп еді бала жасап кел деп айтыеді әйелді бірінші ә, жылатып депрессияға түсіретін осы заттар Ал, содан, қайдан бала тұрады иә осы заттар қаншама әйел келеді күйеуім менің енді басқа елге кетейін депватыр басқа әйел аламын деп мен айтамын ей он жыл тұрғанда басқа әйел алмады экоға ек... келгенде басқа әйел алып қалды ма бір рет болмай қалғанға неге ол сразу басқа әйел аламын дейді қа... значит ол өзі повод іздеп тұр наверное сізді басқа біреуге айырбастап жүруге повод болмаса әйтпесе айтпай ма он жыл бала болмады жарайды жаным әрі қарай тағы да көрейік тағы да көрейік деп айтады ғой болмаса да тұра сосын кейде екеуін қатар шақырып алып мен кейде басып айтып жіберемін осылай осылай деп сосын кейін барып күйеуі түсініп бүйтіп бүйтіп содан кейін әйел біраз психологически біраз орнына келеді содан көтеріп кету орталықтарыңызда психолог бола ма солармен сөйлесетін жоқ біз өзіміз психологпыз а ну ендінегізі ә, негізі болған дұрыс бірақ біздің орталықта жоқ біз айтамыз енді бірақ әзірге жоқ және м ана пациент бізге үйреніп қалады ғой, ғой. айлап жүреміз ғой. Ғой. ғой біз бір келгеннен біте салатын жоқ емес қой біз уже оның өмірбаянын біліп қаламыз уже уже ата тегіне дейін кейбіреуін біліп аламыз сосын кейін бізге айтып бізге айтып жылап кеткені бізге мұңын шақып кеткені оларға жеңілірек танымайтын психологқа барғаны осы жерде еркектердің рөлінде айтып айтып ау деймін да мхм анализдерді бірінші ерлі зайыпты келді сол этаптарды этап этаппен айп айтып жібересіз ба өйткені көп еркектер оны ауыр жүремін ба үйтемін бе қашуы мүмкін иә жілілетіп әдемі қылып айту керек та иә ондай еркектер бар бірақ кішкентай ғана пайыз құдайға шүкір қазір интернет бар көздер ашық ер адамдардың ауылдағы ер адамдардың көздері ашық қазір өйтіп айта алмаймыз енді ойбай бәрі сондай қараңғы деп жоқ құдайға шүкір қазір он жылға салыстырғанда қазір бәрі еркектің де келіншектің де көздері ашық бәрін біліп дайындалып келеді көбі ғым. болмай қалса да уже не істейтіндерін бірақ тура өзінде болмай қалады деп ешкім ойламайды ғой ыыы басқа біреуде болмай қалды а онда болады сөйтіп келеді де кейде болмай қалса сондай сонда, иә бізде болмайтын нәрсе сияқты болып тұрады ғой бірдеңе болса менде болмайды басқа да болады сондай сол сонда. сияқты болып ал енді ер адамдар кейде иә келеді тез тез бітірші болшы тез деп кейде сүйреп әкеледі әк мен айтамын бүйтіп келген адамның жолы болмайды шын пейілмен келсін шын ниетімен келсін деймін да қуанып қуанып келу, келу керек шын ниетімен келсін позитивпен позитивпен келу керек деп айтамын иә ер адамдардың көп ол жерде істейтін жұмысы жоқ келіп анализдерін тапсырады дәрігерден өтеді кейін эко кезінде материалын тапсырады вот негізгі көп жүретін бұл жерде әйел адам Анализдер бар анасы бар мынасы бар жалпы көп ауыртпашылық әйел адамға келеді осы жерде материал демекші сол дені сау жігіттер і жиырма бестегі бәрі жақсы болса денсау жақсы болса материалды донор етіп өткізіп қояды екен мхм содан кейін керек жоқ өзім үшін бала деген неше түрлі қыздар бар ғой тез тез ханым болып кеткен <laughs> солар өздері үшін тауып алады екен Сонда теолог мырза айтыңызшы енді сол дұрыс па негізі біздің ә, дініміз ислам діні бойынша жалпы дәстүріміз бойынша ыыы ә, былай деп жазылған екен ә, жалпы бізді ғұламалар кеңес жиналып жыл сайын кеңес ыыы ә, кеңес ғұламалар кеңесін құрған кезде ә, жылдың тақырып сұрақтарын қояды сол сұрақтардың бірі осы өткен ыыы жылдары енді неде араб елдерінде осы эко сұрақ болған екен талқылап енді шариғат үкім шығару керек қой пәтуасын беру керек дұрыс дұрыс и пәтуәны бүткіл жер әлемдегі мұсылмандарға таратады сонда егер өзінің күйеуі сол ә, өзінің күйеуі мен әйелі қалай донор реципиент па сол некелескен әйел күйеуі оплодотворение жасаса өздерінен иә yeah. еркектің сперматозоидын әйелінің яйцоклеткасын салса ә, болады және ана жерде жазылған екен бір бала деп өйткені ол мысалдар ол олар бекер айтпады ғой оны құраннан алып келеді аяттан алып келеді мысалдар алып келеді иә yeah. яғни дін болмай қалғаннан гөрі бір баламен де өмір сүрген пайғамбарлар адамдар болыпты мысалға біздің yeah. мұхаммед пайғамбардың ұрпағы негізі фатима деген қыздан тараған иә yeah. ұлдарының бәрі қайтыс болып кеткен иә yeah. соны алып отырып ыыы қайта қайта емес бағанаы бір балаға именно ал енді бағанағы бізде иә экода енді экода ондай жағдай бола бермейді ғой иә құдайға шүкір бола бермейді бірақ бар то бізде дінде тек өз әйел күйеу екеуінің несін ғана жасап и соны орнатуға yeah. рұқсат берілген а басқаға ол уже болмайды деп иә дін бойынша енді бола қоймайды медицина тұрғысынан ол жайында ешкім басын қатырмайды бізде қазақстан осыдан жиырма отыз жыл бұрын заң шығарып қойған бірінің ұрығын біріне салуға болады енді сол турасын айтқанда иә қазақша айтқанда жаңағы донорская сперма деген бізге қайдан келді мысалы басқа мемлекеттерде мұсылман мемлекеттерінде бұндай нәрсе жоқ еркек барып өзінікін өткізіп қояды кейін ол еркектікімен жиырма әйелді ұрықтандырады деген зат жоқ мұсылман мемлекеттерінде yeah. және әйелдің ұрығында да бір әйелді алып алып жиырма әйелді ұрықтандыру деген жиырма еркектің ұрығымен ұрықтандыру деген жоқ басқа мемлекеттерде но бізде енді сөйтіп кезінде осыдан жиырма жыл бұрын жасап қойған бізде қазір ерлер бедеулігі асып тұр иә көп ерлер бедеулігі енді сондай ер азаматтар келеді ғой өзінікін операция жолымен де былай да емнен ешқандай нәтиже жоқ енді не қалды ә, семьяны сақтап қалу үшін жаңағы келіншек енді бала туу керек қой оған әрине донорлық ұрық алады оны ұрықты қайдан алады өзінің туған туғанынан алуға рұқсат бар не болмаса осы бізде дайын тұрған ұрықтарды сонда мен көбіне енді пациенттерге айтатыным өзің туғаның болса туғаннан алса енді тек деген бар ғой бізде қазақта yeah. ә, тегін білесің кімнен бала туып жатқаныңды білесің енді тегін білу керек өзің нең болса ал деп көп пациенттер әрине қазақтар ғой енді өзіміздің не болмаса басқа ұлттар енді басқа ұлттар өзі басқа ұлттарыныікін алады бізде ондай бірақ көп ондай выбор жоқ ананы келсең анау бар мынау бар дейтін ну көбінесе қазақтар енді ол кісілер жалғыз ұл болуы мүмкін бір семьяда мм әрине сол кезде іыі ә, басқа жоқ ешкімге алатын ал енді алыс жақын туыстарына айтқылары келмейді ол түсінікті нәрсе иә енді бәріне жарсап отырады ма менде солай беріңдерші деп донорлардың каталогы бар ғой енді каталогы бар білмейміз иә yeah, ол тек бар. өздерінде ғана yeah, ішіне yeah. атақты мынау yeah. бидің сұлтанның ең болмаса ақын жазушының бір қоғам қайраткерінің тұқымы болса <сíns> деп іздейті жоқ ондай әрине жоқ ыыы ұлды руы жазылып тұрады міндетті түрде енді соларына қарап өздеріне руын жазып қояды міндетті түрде жазамыз руын бір аталасты қалай болады ол келмейді ғой ертең мен сізден сұрайын дегенімші маман ретінде мысалға сіздердің орталықтарыңызға процент статистика бойынша өзінің пара ерлі зайыптының ұрықтандыру бойынша қанша процент и бана, бөтен донорды алу бойынша енді ол бөтен донорды алу процент көп емес бір он бес процент бар шығар де ерлі зайыптылар келеді ма ерлі зайыптылар келеді және ммм екінші жолдастарымен де келетін жігіттер бар м жаңағы неке арқылы тоқалмен ма иә yeah мен біріншісі білмейді бірақ іс бітіре береді ғой біріншісі біле біліп бі, тоқалды кеіп біріншісіне келіп жасатқан пациенттер болған олар да бар әрине кішкентай процент негізгі келетіндер әрине ерлі зайыптылар ерлі зайыптылар бала сонда екіншісіне бірақ енді амалдайды ғой ол байқұста Жаңа ja, еркекті? та бәйбішесі екі жас әйел бітіп қалды ол жерде байқұс еркек емес Aa, Aa, Ө, еркек еркек екі әйелмен келіп тұр ол рахаттанып Бұл жерде ыыы ә, жаңағы келіншектер соған келісім беріп келіп тұр да, Бағана депрессия демекші бір қызық оқиға есіме түсіп кетті біздің дос баламыздың гендер патин жасады қазір сондай не ғой мода иә оны ыыы жігіт өзі білмейді әйелі біледі и подружкасы біледі бірақ оның үшінші үшінші төртінші баласы ғой иә қыз сөйтіп гендер пати жасаймыз деген кезде енді ана үміт қой күйеуі білмейді сөйтіп ана бір жарып тексерген кезде қыз шыққан кезде қуан күліп неетіп отырқан жігіттің настроениесі нәскиіне түсіп кетті кәдімгідей енді ол мысалға жай гендер патидан да мысалға енді бағанаы шын мәнінде мысалы баған жасап жасап келіп ақшаны төлеп келіп сонда болмай қалса да үлкен стресс қой ойс стрес, өте стресс әсіресе бұл айтып тұрмын ғой бұл стресс көбіне келіншектерде жолдасым не айтады деген стресстен басталады ғой өтеаниди ожидание ә, реальность ә. болып қалады ғой а жігіттердің бәрі бірақ енді ондай не емес тиран емес қой кейбіреуі түсінеді өзі поддерживает қойшы жаным жарайды босы жол болмаса келесі жолы болады әйтеуір бір көтереміз деген сөйтіп кететін ерлі зайыптыларды мен енді қанша жылдан асты ғой он жылдан асты да сондай ерлі зайыптыларда міндетті түрде болады аман есен босанады да ана айтады ғой сықтанбау керек деп біраз бұл біздің жұмыс енді былай қарасам бір күні бір келіншек айтады сіздердің жұмыстарыңыз бинго сияқты ғой ұтасың ұтпайсың ұтасың ұтпайсың деген сияқты сондай ұқсайды казинодағы сияқты ғой былай картаң қалай иә артаң мен айтамын сіз бір жағынан дұрыс айтасыз деймін бұл жерге ақша да төлеп тұрсың былай қарасаң да бізде енді қисық көз емеспіз сол Үм. басымыз істемей қалған жоқ істеп бәрін жасап жүрген жұмыстар ғой енді сіздер оң жағынан туған жақсы ғой енді әрине yeah. жақсы пациенттің жылап келгені жақсы күліп келгені жақсы yeah. сондай сондайда бір пациентті болса бір пациентте болмай қалады да Сон, сонда айтады да сіздердің өз жұмыстарыңыз бинго сияқты ғой немене өзі деген сияқты әрине енді бірақ пациенттерге қиын болмай қалса бұл жерде қанша морально дайын болып келсе де болмай қалған кезде өзің бір түрлі болып қалады пациент сондықтан мынандай ң... жағдайлар болмай ма мысалы ерлі келді ыыы ә, анализдер тапсырғанда күйеуінің анализдері дұрыс емес бедеулігі бар екен иә yeah. бірақ келіншек оңаша сізді қолтыңыздан мхм mm ұстап -hmm. кабинетке кіргізді да айтпашы деп па иәәке айтпай ақ қойыңыз екеуміз келісеміз осы күйеуден дей беріңіз мына жақта донорлар бар ғой ақшасын төлеймін ым жымсыз осы рулар жазылады екен ғой иә yeah. ала салайыншы ұқсайтын біреуін деп па үйлестіре салайыншы отбасымды сақтаймын дегендер иә yeah. ондай ыыы ә, болуы мүмкін егер біз оған рұқсат берсек бірақ мен істеп отырған жұмысым нанымды ол пациент үшін э, рисковать ете алмаймын ғой ете алмаймын ғой маған не керек оны рисковать етіпсеі қазақтың бір қызы ғой енді бақытты болшін жоқ бақытты болу үшін де басқа жолдар бар өтіріктің арты бір тұтан дейді ол өтірік ертең ашылады ол қалай ашылады бала туыладых днк тексеріледі ертең подозрение болса сосын келіп не істейді ләззат кенжебаевнаны осы днк дегенге бар ғой днк ның шыққанына атасы қай жылық өзі днк ма ә, соңғы он жыл болды ма дн жоқ днк ол жоқ бұрыннан бар ғой біздің қазақстанға етене кіргені ой осы мына инстаграмнан кейін ғой бұрыда болған ғойуболғаннан кейін нау дбоып кетті ғой бес жылдың бері жағы деңізші и иә иә сондықтан бұндай нәрсеге ешкім бармайды енді біздің орталық точно бармайды ешкім ұндай рисковать етпейді біріншіден екіншіден ол өтірік айтып ертең қайтіп жүресің ана ер адамға обал ғой сондықтан біз айтамызғой деп қаншама әке өзінің баласын қарап жатқан жоқ қой соныбілсеңіздер иә yeah, ол жағынан менің басымды ауыртпаймын ол ол өзінің дамның өзінің жүгі ол онда мен шарам жоқ мен өзім жұмыс істеп отырған жерімде өзім таза жұмыс істеуім керек таза ұйықтауым керек таңертең күліп тұруым керек. түнімен дірілдемей шашыма ағармай ертең анау не болады екен мынау не болады екен күйеуі біліп қолса не істеймін демей сонда мен тыныш өмір керек қой тыныш өмір болу үшін айтамыз жолдасын шақыр жаңғ днк демекші деймін да осы ыыы сарапшылық карьерамда ток шоуларда днк деген бір сұмдық бір не болып кетті ғой қазір сән болды ол мода сән болды ол днксыз і пошымына қарап тұрып ана днкның кере жоқ тр әкесінің пошымы ғой деп десең де днк жасатып жатады сосын мен шырылдап кетемін да осы ның қазаққа не керегі бар деймін да иә әртүрлі жағдайлар болады әртүрлі жағдайлар болады күлетін зат емес сондықтан да қазақтың баласы болса болды емес пе деп та да? енді мына сөзінен кейін қазір бір жабайылық көріп қалмасыншы кезінде осы ауылдық жерлерде м көмектескен ғой енді ондайларды естіп жатырмыз ғой иә ондайлар yeah. бар сол атаның апалар аталары ақ жымсыз шешкен оны мына әулет ұрпақсыз қалмасын деп ол жарайды атасы мен апасының келісімімен ым yeah. жымсыз yeah. дұрыс біреумен баласын етіп білді ал енді басқа да жағдайлар бар ғой ешкім білмей бір жаққа yeah, атаның баласының әйтеуір үшеуінің біреуі деп руын жазып қойғанда оған да рахмет <laughs> ол да сіздердің бір көз көргендіктері екен иә жоқ бізде қазақ руына дейін жазып қойыпты yeah, қалай жазбаймыз yeah. ертең бір атадан бір баланы жасап берсек ертең о наймандар келсе так найманның доноры міненайманкішіжүздер болс кіші жүздің доноры дулат болса олардың өзі бәленбай руға бөлінеді ғой аталас бір атадан болмау керек қой мен мысалы қаңылым қаңылының ішінен өзімнің нем болмау керек қой әйтпесе олар көп тармаққа бөлінеді ғой айм мәселе бойынша білесіздер ме әлеуметтік желіде былтырғы жылы а жылдары бекболат тілеухандың бір несі шықты ық осы донорствода бағанағы ұрықтандыруға біздің ыыы донорлық нені ұрықтарды өткізіпватыр соның ішіне бағанағы шын мәнінде бір жеті атаға толмай бір қыз ұрықпен бір екеуі екеуі қосылса бұл біздің қанымыз бұзылады емес па деген yeah. жалпы а, о, жалпы ол кісі дұрыс айтады себебі біз қазақ көп емеспіз бір көп болса он он бес миллион бар шығармыз иә yeah? yeah. алматының өзінде екі ақ екі жарым ақ миллион қалған мемлек ө, қалаларда аз yeah. а, қандай кепілдік береді ертең сіздің өткізген жаңағы қайырымдылық жасап ойбай мен бір әйелге көмектесіп жатырмын деп сіз өткізіп кеткен ұрыңызбен жиырма әйелді рықтандырып тастады қайырымдылық болғанда енді ертең ғой сіздер мәселе ақшада емес мәселе ақшада емесің өзінің туған баласымен өзінің туған баласымен yeah. ана елдің баласы қосылып жатса бұл кімге кеткенін білмейді ғой ұрығының иә yeah, иә yeah, иә yeah кім кім кепілдік береді сізге ертең сіздің жаңағы өткізген бір жүз мыңға бола өткізген или жүз елу мыңға өткізген жаңағы ұрығыңыздың ертең атырауда уральскде не болмаса семей қаласында екеуі алматыда кездеспейтініне кім кепілдік береді ешкім бермейді бұл бекболат түлехан дұрыс айтады ертең бұл біздің іштен ақырындап ақырындап біздің ана жеті ата тазамыз ғой біз қазақта жеті атаға қосылмайды ғой соның тазалығының бұзылуына әкеліп соғады бір қырық жылда ма елу жылда ма болуы мүмкін Ғыл. Ғыл ғыл, бұл проблемалар бір болуы мүмкіниә бомба замедленное действие деген сияқты ақырындап ақырындап ертең біздің баламыз немерелеріміз бізге рахмет айтпауы да мүмкін осылардың осының кесірінен біздің қазір міне осындай жу, ұшырап жатырмыз деп сондықтан да бұл м деп ойламаймын мен бұл проблеманы по любому эко шеше ала ма шеше алмайды ма или бұл әр адамның өзінің жеке жеке неі жоқ бұны анау отырған ы жоғарғыдағы көкелеріміз шешеді или либо бір тоқтатады бұны басқа мұсылман мемлекеттер сияқты не болмаса тоқтатады болды бұндай нәрсені тоқтатып егер жаңағы адамда өзінің ұрығы болмаса өзінің туған інісінен туған ағасынан алсын адам білу керек та кімнен бала алып жатқанын өте дұрыс ертең тұқым кейін бір біріне қосылмайтындай немере шөберелері адам білу керек кімнен бала туып жатқанын тегін білу керек қазақша айтқанда өкінішке орай біз ал ол пока тоқтатылмай мен тоқтатсам да басқа ешкім тоқтатпайды біздің бейді? мемлекет пока андай болып тұр ғой дін бөлек мемлекет бөлек деген позицияда мына мына сөзді не сұрақты қойғым келіп отыр да ыыы ә, әйелдің денсаулығы баланы экоға келді баланы ары қарай тоғыз ай тоғыз күн көтеріп аман есен дүниеге алып келгенге дейін денсаулығы әлсіздік білдіріп тұр сондықтан да оған дені сау бір сіңлісі жеңгесі әпкесісуа келді иә сол қаншалықты дұрыс енді бұл ө, бізде бар бұл программа және айтқандай басқа көп мемлекетте жоқ yeah. тіпті мына жанымызда тұрған қытайдың өзінде жоқ бұндай қытайдың өзінде жоқ жаңағы донор алу деген х uh -huh. суррогат деген қытайда жоқ оларда тек өз әркім өзінің ұрығымен ерлі зайыптылар ғана uh -huh. ә, бұл бізде бар енді бұл қаншалықты дұрыс ұм, егер әйелдің саулық көтермесе uh -huh әрине сіңілісі тағы біреуі басқа біреу сатып алып тудыруға болады Қүхі. бұл әйелнің жатырын жалға алған деген сөз туып береді но ол бала әйелге ешқандай қатысы жоқ медицина тұрғысынан себебі генетикалық ұрық ана елдікі, биомаманыкі ұрық еркектікі тек жатырын ғана жалға алып тұр сондықтан бұл бір ә, бұл керемет бір генетикалық ауытқуға келеді болашақта бір керемет бірдеңе болады деп айта алмаймын бұл бала туылғаннан кейін бірден өз аттарына аударып алады болды ана әйел сонымен ұмтылып кетеді ы ол әйел неге барады оған оған ақша керек Олай ол әйел кім ол әйел көбіне жалғызбасты ана бала шағасын жаңағы күйеуі тастап кеткен көмектеспейді квартирада тұрады еріксіз не істейді болмасы болмаса осындай жолмен кредитті жабайын менде пациенттер бар күйеуі мойнына кредит іліп кеткен сол кредитті жаба алмай келіп сондай жақсы мотив сондай дейсіз ғой yeah, иә көбінікі сондай енді ешкім біреудің баласын туып берейіші деп қызығушылықпен келмейді бұл жерге материалдық жағдаймен келеді ғой тек қана материалдық жағдай теқана тек қана материалдық жағдай жаңағы донор Жанағы... нде матеиалдық жағдай иә yeah. туып беретінде да. материалдық жағдай первоначальный взносыма тым болмаса ақша жер алып қояйыншы сол жерге веранда салып аламын тым болмаса ана екі үш баламды да асыраймын ол келіншектерді түсінуге болады тек қана и көбі жалғызбасты ана сексен пайызы жиырма пайызының күйеуі бар ал психолог а, айтыңыз де. жалғыз баста ел болса күйеуі мойнына пәленбай несиені іліп кеткен болса оның қандай депрессиядағы әйел екені айтпай ақ көзге көрініп тұр иә yeah. тоғыз ай тоғыз күн соның ішінде жатыр депрессивный әйелдің ішінде ал айтыңыз психолог осы жерде ыыы осы жерде мынандай бағанағы былайша айтқан кезде арендовать етеді деп тұрсыз ғой иә мысалы жатырды шы ұрық сол бағанағы ерлі зайыптыкінікі иә сол кезде ту тоғыз ай іште өрбейді иә сосын туылады мхм сол кезде сол ана туыпватқан әйелдің психологиясы жаны рухы или қандай болсын м несі мүлдем әсер етпейді бит, енді қанша қа? суррогатный маманы жасап жүрміз қаншасы босанып жатыр одан кейін ол қыздарды көреміз ғой біз yeah. ә, менің практикамда ойбай ай деп осы бүйтіп үзіліп тұрған суррогатныйаны көрген жоқпын сол баламды аңсап тұрмын көргім келіп тұр деген өйткені өзінің балаларын асырай алмай жатырған жоқ та yeah. сондықтан да ол кісілер тек қана уже келгенде маған тек қана ақша керек осы баланы аман есен туып беремін деген задачамен ғана келеді болды келіп алып үйге келіп ана баланы жылап ойлап связь болмайды иә ондай көрген емеспін бала да ертең болмай ма мысалға мен деген че то сендердің родология бойынша сендерді менікі тартпайды жақтан бір шықты ондай бала көрген жоқпын себебі ондай бала жоқ тоғыз ай тоғыз күн енді көтеріп жүрді ғой ішінде ішкен жатыр ғой барлығы кіндік пен кіндік жалғасып тұрды ғой деймін да сонда ана әйелдің ол басында келді мұқтаждықпен сол мұқтаждықпен қалады сол ақшасын алады ан балаға да өтіп кетеді ма деген психолог мен сізге айтып ма деп енді балалардан сұрау керек маманнан неге сұрап отырсыз сіз айтыңыз бұл әсер етеді деп ойлаймын нақты айтыңыз маған нақты мысалға ә... әсер етеді ма әсер етеді кімге балаға ма балаға Ема? балаға балаға а енді ол баламен мен сөйлесіп көрген жоқпын ғой одан кейін бұл жерде енді былайша айтқан кезде ата анасы бағанағы ыыы ә, қамқорлық болып компенсировать етеді ғой енді оны статистика сылап сипап бүйтіп бүйтіп адам қатарына кіргізіп жбреді деп тұрсыз ғой енді ол жерде ені қақорлық болдо өзінің туған баласы ғой олқалай слап си қамқорлық болады қанша жыл аңсап күткен баласы ғой ол иә аңсап күткен ол баланы жай босанып жүрген келіншектерден былай қарайды бірақ ана балалар да ойлайтын шығар кімнің жатырын жалға алды екен әке еш шешем оны ны білмейді ғойөйткені деді... туған бетте сұра сол атына жазылады ғой болды даже болашақта білсе де асырап та алып жатыр ғой баланы а мына жерде өзінің ұрығынан өзінің әйелдің еркектің ұрығынан жаратылып бірақ асырап алған балалар бар ғой қызық екен оларға психология бойынша дұрыс қой иә иә дұрыс дұрыс иә мына жрдеөзі анасының денсаулығы жарамағаннан кейін жаңағындай затқа барып тұр кейін баласы өскеннен кейін түсіндіреді ол ол бала іздейді деп ойламаймын себебі ұрықтың өзінің биологиялық ата анасының жанында ғой олар өмірі толымды болды не қылады іздеп оны енді қараңызшы ыы ләззат ханым ы отыз жылға жуықтады иә жасанды ұрықтандыру ғылымының қазақстанға енгеніне және жан жақты сан салалы бұрынғы тмд елде, асып кеткенбіз ғой елде жоқ заң бізде бар елде жоқ тиынның барлығы бізде көк жолақпен қол желбіретіп шақырып мн шақырамыз бүйтіп қытайларды оу келіңдер бізде Бә, бар. Елді, жатырға ә, жатырды жалға береміз деп рас солай бізге қазір Қолар? неге көбейіп кетті мына визаны тоқтатқаннан бері қытайлар себебі оларда ондай заң жоқ бізге келіп алады қазақтың қыздарын қазақтың қыздарын жалға алады ұрықтарын алады ыыы әрине біздің клиникада бар бір жақсысы тек ерлі зайыптылар ғана жасаймыз және міндетті түрде жанағы жаңағы қытай жігітінің өзінің ұрығы болу керек себебі қазір қытайдың қазақтың ұрығын еркектікін алып қазақтың қызының ұрығын алып сурогат анаға сап берсе ол мүлдем бөтен бала ғой иә yeah. жақсы ол еліне алып кетті ал елін алып кеткен ол оны бала қылдыратынына кім гарантия береді а может оны органға сататын шығар ол алып ма приборға ол вообще органға сатып жібереді мүмкін тағы yeah. бірдеңе жасайды не болмаса ол гейлардың баласы шығар yeah. мүмкін болса ол жаңағы лесбиянкаларға кететін yeah. шығар иә сондықтан біздің орталықта ыыы міндетті түрде ерлі зайыпты бірнеше жыл ұм, заңды жүзінде ерлі зайыпты болу керек кеше ғана заңға бекітіліп келе салса біз оны алмаймыз ол фиктивный брак болып есептеледі Үм. және міндетті түрде өзінің биологиялық материалы болу керек өзінің туған баласы болу керек те ну сондай жасап қойғанбыз біздің орталық ал Үм. қазақстанда бізден де басқа орталықтар бар ал оларда қандай заң жүріп олар не істеп жатыр оны еще бір бұл ау мекеменің ішкі тәртібіндеііш а басқалардың қандай ішкі тәртібі бар кім немен айналысып жатыр қазір ыыы қазір тарақанша қаптап кетті агентстволар қытайларды жалауын желбіретіп шақырып жатқана келіңдер келіңдер осыншама миллионға біз сендерге мынаны мынаны жаса жақсы жері екен бұл иә енді бізде тәртіп бар заң бар біраз біз ана келген адам бәріне жаңағындай жасай бермеймін себебі ол жасап жатқан дүниеміз бала ғой ертең бала қандай ортаға түседі анау жаққа қытайға ма америкаға ма или басқа мемлекетке барып және ол баланың ертең көз жасына ғой еще қазақтың баласы қазақтың баласы сондықтан да бұл болашақта жалпы ойланатын жағдай мен балалардың тағдырын ары қарай болашағын білгім келіп отыр да енді отыз жылға жуықтағанда отызға келіп қалды ғой балалар ол балалар табиғи түрде қыз бала болса аналық ер бала болса әкелік қалыпты өмірде бола алады ма бола алады себебі қазір мін тоқсан алтыншы жылғы туылған қыздар қыздар туылған ғой и солар өздері ана болып өз жатыр оны біз инстаграмнан да барлық жақтан көрсетіп жатырмыз жасанды ұрықтандыру керек жоқ жоқ өздері табиғи жонии енді бір бәленбай мың адамның ішінен біреу ұрықтандыруға кеп қалар қазір келіп жатқан пациенттерге де жасалған жоқ өздері туылған адамдар ғой бірақ енді бала көтере алмай жатыр ғой қандай да бір себептермен сондай себептермен кеп қалуы мүмкін ғой оларда екоға экоға жатыр түтігін алып тастайды тағы да бір ақау болуы мүмкін жолдасынікі дұрыс болмай қалуы мүмкін енді ол келмейді деген сөз емес қой мм негізі бұны ләззатханы несіне бірне қоса кетейінші бағанаы қыз бала бірінші басталды деп иә бағанағы баңа? yeah. бізде по любому қыз или ұл таңдауға айтып и олар ыыы ә, эко орталықтар ыңғайлы қылып барынша жасап беруге жасай алады ғой иә жасайтын кездер болады енді біздің қоғамда ә, ыыы діндарлар арасында жалпы өзіміздің не арасында қызылы таңдауға болмайды деген сияқты бір не қалыптасты да дін діни ол заң бойынша да болмайды А енді енді осыны ұстаздардан біз ұстаздардан ашып сұрап көріп оқыдық іздестірдік сол кезде кәдімгі белгілі дінтанушылар ыыы ә, именно өзінің әйеліме бағана барған кезде ол және қызды таңдауға болады деген шариғи үкім шығарып берді ға. оны бағанағ сізге жіберген неде анағы олар пайғамбарлардан нелерін үлгі алады ғой үлгіні сол кезде ол кісі бағанағы пайғамбар закария деген пайғамбар иса пайғамбардың ағасы соның өзінің ұлы болмапты бір қызы болған ба сондай сол кезде ол ыыы мағанағы мәриям мәриям Мәрия анамыз дева мария ол yeah. сол қыстың күні жаздың жеміс жидектерін жеп кезде бұл қалай деген ғой иә yeah. өзінің несінен туысқанынан мен құдайдан сұраймын деп. ол о енді иса оның бәрі діни не о ғой иә чудо ғой жаратылыс сол кезде ол, yeah. ол, ол тұрыпты да құдайдан сұрапты маған былай сұрапты мирасқор Ол, yeah. деген сияқт ана әі кезде ол бер маған құдайдан ол берші деп сұрапты қыз емес сөйтіп ол беріліпті соны әкелп біздің нелер енді ыыы тәпсірлеп өзіңнің әйелімен донорство кезінде ол және қыз таңдауға болады деген сияқты біздің имамдар айтып жүр болады екен оказывается пәтуа солай дейді пәтуа солай дейді врачтардың пәтуасы қалай екен бірақ таңдай алмайды деп тұрсыз ғой жоқ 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 біз врач ыыы дін жолындағы адамдар үйтуге болады бүйтуге болады деп айтады үкім береді иә үкімдерін бірақ біз ол үкімге қарап жұмыс істемейміз ғой бізде анау отырған министерство здравоохранения деген бар денсаулық сақтау министрлігі сол қандай заң шығарып береді біз сол заңмен ғана жүреміз енді сіздер ана жақтыңаздр ғойенді ізн жақтың пус сәл былай тұра тұрасыздар иә ыі жаңағындай жағдайларда жаңағы генетикасын тексергенде айтып тұрмын ғой эмбрионның генетикасын тексерген кезде сол кезде ол қыз екені ажыратылады сол кезде біз пациенттерге айта аламыз сізге денісау жақсы ұл бала салып жатырмыз сізге денсау жақсы қыз бала салып жатырмыз деп мм енді мына тема қызық болып кетті де мен просто сұрау сұрайын сұрай деген мысалы менің бір атаным бар ода төрт қыз бар енді ө, бесіншісін допустим да порталмен квотамен жасауға болады а квота жайында айтып кетейін иә көріп ә? ә? ә, отырған халыққа өте маңызды өте маңызды бізде қазақстанда екі мың оныншы жылдан бері жалпы квота бөлініп келе жатыр екі мың онда квота деген жаңағы тегін экоға иә иә жаңа бір миллион теңгеңіз қалтаңыздан шықпайды иә ыыы яғни ол кезде бір екі квотадан басталды үш жүз екі жүз үш жүз аз бүкіл қазақстанға екі жүз yeah. квота деген не ол иә yeah. yeah. енді осы екі мың осы ақырғы төрт жылда жеті мың квота бөлінеді жаңағы бір жылға бәленбай есеге өсіп кетті иә бір жылға мемлекет тарапынан жеті мың квота бөлінеді яғни жеті мың әйелге тегін еко жасалады бұл деген үлк үлкен өте жақсы не деп ойлаймын жағдай жасаы жағдай жасалды паце возможность жоқ келіншектер келе алмай жатқан келіншектер көп қой енді бізде Ұлкінші. ол жерде жас шектеуі бар ма ол жерде өзінің шектеулері бар қазір айтамын сол жеті мың квота бүкіл қазақстанға былай бөлінеді и қазақстанда қазір жиырма шақты эко орталығы бос, сол Ұлкін. соларға бөлінеді и бір жылда жеті мың әйелге тегін эко жасаймыз соның енді статистика бойынша айтайын соның елу проценті көтеріп успешно әрине балалы болып жатыр енді жаңағы жас мөлшерлігі мемлекет ақша бөлгеннен кейін олар бос лақтыра салғысы келмейді ақшаны яғни олар бізге бүйтеп айтады осындай жастан осындай жасқа дейін және жарай жасы өз алдына анализ көрсеткіштері осындай болу керек сол кезде біз осы ақшаны осы келіншектің атына бөліп береміз деп Үгі. яғни ол қандай келіншектер жаңағы бала көтере алмай жүрген келіншек өзінен өзі ерлер бедеулігіне бөледі әйелдер бедеулігіне бөледі жатыр түтікшесі жоқ келіншектерге бөледі ә, аналық ұрығында ұрығы резерв дейміз ғой яйцеклетка авариальный резерв дейміз сол аналық ұрығы бар келіншектерге бөлінеді соның өзінің көптеген көрсеткіштері бар Шеп, шарттары иә шарттары бар ға -ға. Ға? жас жаспен шектелмейді ә, жаспен ә, негізі былай осылай шектеледі деген жас жоқ бірақ жас өскеннен кейін ол анализде дұрыс шықпайды сонымен ол жасы өскен келіншектер ала алмай қалады неге ала алмай қалады себебі анализі дұрыс болмай шығады жаңағы аналық ұрығы кем не болмаса төмен не болмаса уже мүмкіндігі аз болады. мүмкіндік аз иә сол үшін жақсы өскен келіншектер ала алмай қалады ал эмбриондарды неше жыл сақтауға болады эмбриондар бірнеше жыл тұра береді бізде екі мың он үштен келіп он салдырып жатқандар бар бірнеше жыл тұра береді әрине жыл сайын ақшасын төлеп тұрады хранениесін и содан кеп салдырады өте тамаша деп айтайын десем ы жеті мың анаға квота бөлінеді дейді ол тек мемлекеттік көмекпен иә берілетінүш жүз квотаға риза болатынбыз осыдан бес жыл бұрын қазір жеті мың квота ғой сіз енді дәрігер осы салада тер төгіп жүрген абзал жан ретінде сізге ол жақсы бірақ журналист жазушы ретінде қоғам адамы ретінде ол менің көңіліме қаяу салынады да соншама үткен... адам көп деп па иә неге неге жеті мың жеті мыңның артында тағы да жеті мың әйел но бірақ еске айта кетейін жеті мың әйелдің бәрінде бала жоқ емес бір баладан кейін көтере алмай қалғандар екі баладан кейін көтере алмай қалғандар елу пайыз деп кей кезде де тіпті төрт баласы барлар да келеді бесінші балаға осы квотамен жарайды жеті мың квота бөлінсе жеті мыңның елу пайызы тек өзінің еркеліктері үшін біреуінде ұл біреуінде қыз деген секілді өзінің бір өзімшілдіктері үшін барды ақшасы бар барды ал енді қалғандары расымен иә yeah. үш жарым мың әйел Мұқтақ. табиғи жолмен көтере алмай балаға мұқтаж иә yeah. және ол квота жетпей қалады жылдың аяғында талас болады ол yeah. қашан қашан шығады квотаяа январ, қаңтарда иә қаңтарда ой декабрьдің желтоқсан аяғында сол кезде неге бару керек иә сразу ермға жоқ <laughs> <laughs> оның тәртібін біліп алу керек еді <laughs> қолыңызға түсіп тұрған кезде иә эфирде мысалға ол еферден. енді қазір ауызша айтылады ғой бірақ бұның ана нелері бар ғой подводный камнбірінші баратын остановкаңыз бірінші баратын бірінші аялдамаңыз бірінші ол өзіңіздің жергілікті жердің поликлиникасы акушер гинеколог акушер гинекологқа барасыз айтасыз е жағдайыңыздың бәрін айтасыз yeah. ол айтады сізге осын осын жаса дейді сіз соны жасайсыз сосын сізді тіркеп қояды очередьке мх очередіңіз бір жылдан кейін келе ма бір айдан кейін келе ма оны сол поликлиникаңыз шешеді очередіңіз келгенде айтады міне келді бар да енді өзінің репродуктолог маманыңа бар да экоңды жасатып кел деп дайындап дайындап жібереді содан кейін барып бізге келіп а негізі тірліктің бәрі по месту поликлиника о солай ғой бәрі этап этапмен кішкене не екен сонымен психолог мырза бір тұшымды әдемі сөзіңізді айтып тиянақтайық бағдарламамызды мен енді көңілім түсіп отыр жеті мың квота деген мен үшін өте ауыр цифр болып отыр енді мұқтаж жандар үшін негізі былай ыыы ә, бағанағы шынайы зәру адамдарға бұл негізі өте керемет жағдай әрине бірақ бағанағы бұл жерде мотив ниет амалдар ниетке байланысты дейді ғой иә yeah. енді ақша табу ниетімен андай ниетмен андай ниетімен нетсең онда ол өте дұрыс емес өте қате және ол проблема кесапат енді mm. біз, біз қазір қазақстан қазір бәрімізмына жабайылық неден өтіп жатырмыз да кезеңдерден yeah. сол кезеңдерге тап болғандықтан бағанағы мотивтер бағанағы ниеттер бағанағы ойлар ол қатты зиян жаман өзім құптамаймын әрине енді ұм, бана бір бұлз, бір қызық зат айтып кетейінші бізде мынандай нәрсе бар ғой сперва нянька потом лялька деген бір орыстардан ә, ә, біздің өзі сөзімізге кіріп кеткен ғой жалпы бірінші қыз болып одан кейін ұл болса ол анау қызды қарастырған жақсы деп Үху. бұл бұл сөз негізі құраннан алынған екен қараңыз осын осы, осы жақында көп ойланып жүрген едім құранда аятта былай екен аллах тағала сендерге қаласа қыз береді қаласа алып береді деп қызды бірінші айтты <сотор> қаласа екеуін де береді қаласа қаласа мүлде бермейді деп сөйтіп <сотор> so, ол жерде бағанағы бірінші сперва ба, нянькас лелька деген ол негізі құранда бізге посыл беріп тұр да екінші және ол жерде қаламаса екеуін де береді б егіз де береді деп тұр немесе мүлдем бедеуліктің өзі негізі былайша айтқан кезде бағанаы причина этиология факторлардың бәрін айттық қой оның бір нәрсесі ол тағдыр болуы мүмкін и ол сол тағдырға мойыну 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 керек болады кей жағдайда енді да, тас түскен жер дейді қыда, енді бізоны ондай жағдайға түспегендіктен кішкене ә, білмейміз ғой бірақ енді ә, маман ретінде ол кісілерге несе түсіндіру жұмысын бағана дін бар ә, дәстүр бар қазақылық бар салт сана бар бағанағы дұрыс жолын бағанағы ойын дұрыс болсын ниет дұрыс болсын зәру шынма жағдайда оны жасаса барлық жағынан параметр дұрыс болса әрине ол құба құп ал енді ол жағдайдан бағанағы шекарадан шығып красный линиядан басқа ниеттермен жасаса оны біз оны тоқтау саламыз айтамыз болмайды айт, сабыр ет бағанағы тағдыр пешенеге не жазылса соны көреміз деп барынша айтып -тұр тұрсамыз. негізі енді м енді осы айтатын нәрсеміз өте дұрыс сонымен ә, теолог психотерапевт психологтың сөзі тағдырымызға мойын ұсыну дейді бұл өте жақсы сөз өйткені кей кездерде ұл да қыз да бола тұра орта жастан асып бара жатып өзімшілдік танытып маған ол керек қыз керек деп дүкенге барып қызылды жасылды бір заттар сатып алғандай иә болып жатыр және ә, жасанды ұрықты көтеріп ә, аналық рөлді тоғыз күн тоғыз ай ә, көрсетіп жатқанда қызмет жасап жатқанда қыздарымыз аналарымыз жеткілікті сонымен өміріміздегі барлық қуаныш та қайғы да болу да болмау да барлығы да өзіміздің ниетімізге келіп тіреліп жатыр өйткені соғыс емес ашаршылық емес аллаға шүкір көк туымыз желбіреп тұр төбемізде барлығы жеткілікті бірақ үшін, бұл уақытта үшін. бұл уақытта тек қана деңгей өсу керек деңгей өсу керек қанағат болу керек жана дұрыс айтасыз әр адамның тағдыры ғой бұл шынында да неге менің басым осындай жазып қойды деп жылайды келіншектер да бұл тағдыр енді тағдырға бірде, бірден мойынсын деп те айта алмайсың әр адам өзін ана болғысы келеді әрекетін yeah, жасау әрекет жасау yeah. жаса, мен айтамын әрекет жасасаң бір аллаға бір алла өзі айтады ғой маған бір шағ жасаса мен саған екі шағ жасаймын екі шағ жасасам мен саған қарай жүгіремін дейді yeah. сондықтан ә, әрекет жасау керек неә жалпы эко емес жалпы әрекет жасау керек та енді өз, да, өз тағдырыңды өзің өзгерте аласың дейді ғой негізі өзгерте аласың тағдырыңды енді эко дегенде ол ғылымның әрекет. бір дамуы ғой иә негізінде біз өзіміз табиғи бітіміміз бар ғой құдай эконы бірге адаммен бірге жаратқан жоқ қой барлық нәрсе табиғи болу керек сонымен бүгін біз баршамызды ойлантып жүрген толғантып жүрген терең бір тақырыпты тарқаттық жасанды ұрықтандыру саласының білікті маманы ләззат айтқожина ханым келгеніңізге рахмет өте тұрғаныңызға ә, жақсы бізге мағлұматтар бердіңіз және ә, сіздің ыы кейбір минусын айтып кеттім деп п ретінде ә, психолог теолог асылбеков данияр мырза біздің әңгімемізді әдемі етіп көркете білді түйін сөзімен түйе білді сонымен біз сіздермен қоштаспаймыз келесі бағдарламамызда аман есен Жол қанша, сіздермен болған хит тв телеарнасы отбасы құпиясы бағдарламасының жүргізушісі журналист меруерт айтенова